біздің Асқар Қайырбек деген белсенді кісіге жарты жыл түрмеде отыр. Енді прокурор оған бір жарым жыл бас бостандығын талап етіп отыр. Біз соған бостандық талап етуге осы жерге келдік. Тағы да бізде Астанада Ербол Есқожин, Асел Онлабек қызы отыр, Жәнібек Жүнісов. Қазақстан бойынша Алматыда, Ақтөбеде тағы да көп саяси тұтқындар бар. Біз бәріне де талап қоямыз бостандық деп. Ол ағайын, бізге қосылыңыздар. Мынау шіріген жүйе бізді осы жерден қазір алып кетуге ешқандай енді қолдары жетпей жатыр. Өйткені біз мынау санкция талап етіп жатырмыз. Егер олар бізді әкететін болса, онда санкция болады оларға. Сондықтан олар бізден қорқып жатыр. Қазір шыға беруге болады, көп адам болып шыға беруге болады. Келіңіздер, қосылыңыздар. Бір болайық ағайын. Көп болсақ, сонда талабымыз жүреді. Ағайын, келіңіздер, қорқпаңдар. Қорқатын заман емес, батыл болу керек қазір. Осы біз мына жерде тұрған осы бір сағаттай тұрмыз осы жерде. Ол белсенділердің еңбегі осы. Біз қайта-қайта шығып, талап етіп, содан қазір енді былтырлар штраф салып әкете беруші еді, биыл ондай қолдар жетпейді. Сондықтан ағайын осы мүмкіншілікті пайдаланып шыға беріңдер, қосылыңыздар бізге. Бостандық! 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 Расыл жайлау тұттық әлем, көк әлем, көк әлемді көп аунаймын, көк әлем. Айдарымнан сипап өткен самалыды, қазағымның алақаны деп білем. Қайда жүрсің атамекен, көкейінде жатады екен. Күннің өзі ұясына, Майона батарек.